sabır menen tözümnün kalıbısın Ramazan. 11 ayda oralgan sağınışım Ramazan. Jürektegi imanım ağız aşkan Ramazan. Jaksılar men bas kosop ağız aşkan Ramazan. Orazan kabıl bolsun ustağan jan. Ва алейкум ассалам. Нуреке қалайсың? Жақсы болды. Рамазан айы құтты болсын. Ораза қалай өтіп жатыр? Бірге болсын, Мұха. Енді кеңшілік тұнған керемет ай ғой. Сол ауылда шарда сүрдің арқасында үйден тамақ шұтып қойдық қазір. Е, былтыр да сен осылай айтып, соңында сіздің үйге келгенде үлгермей қалып едік қой. Биыл да сөйтіп қатырайын деп тұрсың ғой, деймі? Жоқ, Мұха. Рамазанда енді кім үйіне қонақ шақыруға асықпайды? Әттең сол ағаларымыз алдымызды орап кетіп жатыр. Бүгін жүрсін Ерман ағамыз үйіне шақырып жатыр бізді. Өзің көрдің бе жүкеңнің? Телефонға хабарласты. Ол телефонға звондаса, Олжас Сыдықбеков деген бауырымыз шығар. Бағана маған Иманғали боп звондап, менде Москваға кетіп қалсып, абырой болғанда әйтеуір танып қалдым. Бопты онда, Мұха. Олжас, сенде жолығамыз, жақсы? Жақсы. Олжас, сенде жолығайық онда. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Оразаларыңыз қабыл болсын. Құтты болсын. Төрлетіңіздер. Ауыз жатын уақыт. Иә. Ассалаумағалейкум. Нұреке, сіз андағы жерде отыра беріңіз. Қабыл болсын. Ауызсыздарға. Иә, ауыз ашардың уақыты кіріп қалды. Олжеке, мынау біздің арнаның өзінің төлемдері сіздің үйге, отбасыңызға, сіздің арнаңызға естелік болсын. Рахмет. Ораза кезінде асыларынан мынандай күшті сыйлықтар алып аламыз. Құран бар ішінде. Рахмет. Сыйлық. Сүннет қой. Екі ортадағы сыйлық. Ауыз ашатын уақыт болды ғой мінекті. Бисмилла. Олжеке, мынау енді 12 айдың султаны болған Рамазан айының ішінде отырмыз. Бұл Рамазан айы енді біз мұсылман еліміз қазақ ортада өскенмен әркімнің осы Рамазан айына қатысы әртүрлі. Біреулер ата-әжеміздің бауырында жатып, біреулер нағашымыздың ауылында жүріп естіп, біреулер ата-анасының айтуымен, достарының ықпалымен деген сияқты бір тәтті-тәтті естеліктерді осы Рамазан айы туралы айтып жатады. Өзіңіз қашаннан бастап осы оразамен танысыз, ұстап жүрсіз? Мен де сол қазақтардың бірімін. Бала кезден енді Рамазан айы, ораза деген түсінікті енді қай кезден естіген есімде жоқ, өйткені бала кезімнен өйткені. Ес білген кезден атамыз бен апамыз бірге тұрдық ауылда. Және біз кішірек кезден сол ауыз бекітетін балалар болған еді, қыздар болған еді. Сол кезден біз басында әлгі кластасын бекітіп жүрген кезде қызығушылықпен бекітетін әлгі анау да бекітіп жүр ғой, мен де бекітейін деген сияқты нәрселермен болған оқушы кездері сондай. Енді өсе келе білдік, ол осындай парыз екенін, мұсылманшылықтың жаңағы бір бес парыздың біріне кіретіндігі. Мен мысалы атаммен бірге азанда тұрып сәресі ішетінмін да, сосын азанға асқа тұрып өзім тағы да шайым ішіп отыра беретін тұғым. Кеше бір сондай бір не болып отыр еді ғой, әлеуметтік желілерде тығылып барып су ішіп жатқан жігіт ұсталып қалды деп. Енді қазір ауыз бекітіп жатырмыз. Қабыл болсын. Және енді біздің уақытымызға сондай жаз кезіне келген оразаны көріп отырмыз. Бұл өзі қанша жылда? 33 жылда бір келеді. Ол жеке енді алғаш елге парадес болып атыңыз шықты. Жалпы Олжас Сыдықбек мықты парадес ретінде сол елмен бізге бірге бізде таныдық. Енді ақыры жаңағы балалық шаққа әңгіменің басы бұрылып жатыр ғой. Сол пародия өнеріне алғаш бой ұрып жүрген, талпынып жүрген бала Олжас қандай болды? Ең бірінші кімді сомдады? Кімге ұқсады? Ең бірінші көршінің әйелінен басталды. Көршінің қызы керемет еді. Көршінің әйелі вообще керемет болды. Ол өзі мұғалім еді бізде. Енді ол кезде баламыз ғой, келе кетіп жүрміз деп ойлаймыз ғой, енді балалар да қызық көретін. Сондай мұғалім, сол мектептің директорын жасап жүрдік. Сөйтіп ауылда енді қызық көріп класстастарыма звондайтын. Түстен кейін бір біздің ауылға сағат бір үш кездерінде Алматыдан автобус келеді. Сол кездерде класстастарымыз звондап Алматыдан ағаң краскілер жіберді, анау беріп жіберді, мынау беріп жіберді деп сөйтіп. Дауысын саласың ба? Директордың дауысымен ғой.
сөйтіп ол кісілердің үйіне адамдар барып сондай-сондай бір балалықпен сондай қызықтар болды. Кейін университетке келген кезде деканын сөйтіп жасап жүрдім, мұғалімдерді жасап жүрдік. Сөйтіп-сөйтіп оның пародия деген, пародия екенін сол кезде білдік қой, әйтпесе бұрын әлгі оны келеге кетіп өтсе сол сияқты болып істеп жүрдік. Сөйтсек бұл дейтін кәдімгідей бұл театр өнерінде кәдімгідей бір жеке жанр екен. Орны бар. Бұл иә, бұл актерлық өзі, мен өзім театральный оқыған жоқпын, бірақ болса актерлық мектептен өткендер айтады, ең бірінші табалдырығын аттаған кезде этюдпен басталады, иә? Этюдтен кейін тағы бір деңгей, сөйтіп-сөйтіп кеп неге келеді, жаңағыдай бір интермедияға келеді. Сонда ең осы актерлік өнердің шыңы пародияға барып сонымен бітеді екен. Иә. Сонымен қалжыңдаймын ғой енді, ойнаймын. Актерский бітірген, мен енді сіздердің төбелеріңізден түсе салғанмын ғой. Өйткені ондай екенін білген жоқпын, кейін-кейін осы біліп отырмыз ғой. Оны осы мен магистратураны жүргендіктен оқыған кезде сол жердегі ұстаздар айтты да маған, сондай осындай этаппен келген кезде пародия бұл ең бір қиынды, және бұны жаңағыдай бір диплом арнайы көмектесе алмайды деген сияқты нелер. Бұл шынымен талант қой, енді кісінің дауысын тап сондай қылып салып, және өзі пародияның бір несі дейміз, артықшылығы, ол айтқан сөздерді қайталап салса қызық емес, айтады ау деген сөзді айтып соның аузына салып, соның болмысын беріп. Дауыс емес қой. Ол мінезін мініп алу керек та, мінезін айналу керек. Қалыбын. Сол адам болып өзің сезіну ғой. Тура, сол адам болып ойлайсың, сол адам болып көресің, сол адам болып сөйлейсің. Енді ол жеке сіз ана үлкен тұлғаларды пародиясын салып жүрсіз ғой, енді сонымен қатар деген екендерін де айтып жүрсіз. Бүгін енді мына ауыз ашар ғой тақырыбымыз. Бүгінгі отырысымыз, отырысқа қатысты қызық әңгімелеріңіз болса ести отырайық. Көпшілік білетін сол Жүрсін ағаның кешінде жасап шықтым ғой ана деген екендерін айттым сол кезде. Енді бүгінгі тақырыпқа орай ана WhatsApp-тарда тарап жүр ғой бәріне. Иә, иә. Осындай бір ауыз ашарында отырған кезде жаңа енді әркім әр жақтан келген адамдар бүгінгі сияқты ғой, бір бірлеріңізді танымайсыздар, бірақ бір дастарханда отырған кезде сөйтіп бір кісі отырыста отырып айтады екен ғой жаңа. Ораза жайлы әңгіме болып кеткен, сөйтсе не обязательно ол Рамазан айында ораза ұстап, мен мысалға өзім ұстағым келген кезде ұстаймын. Мысалы мен қысқа қартай ұстағым келеді, сол кезде ұстаймын. Сосын былай көктемге ғой, мен жазда ұстамаймын ғой, не обязательно Рамазан айында ұстап десе жүгіріп кетеді бар ғой. Қадір түнін қай күнге белгілеп отырсыз деп ойлайды. Ана енді өзіне лайық сұрақ қоямын ғой енді. Ол парыз деп айтса, біз болсақ оны бүйтіп ол болмайды, ол қалай деп біз спорласып кетуіміз керек еді. Сіздің түсінбей кетеді ғой. Енді ана адамның өзінің деңгейінде, өзінің тілінде сөйлеп отыр. Қадір түнін қай күнге белгілеп отырсыз деп. Сосын ана тағы да бір отырыста енді жақсы сөз ғой, иншалла жұмақта кездесейік, бірақ көп айта берсе ол да несі кете бастайды. Сөйтіп бірдеңені айтып иншалла жұмақта кездесейік деп тағы бірдеңе айтып иншалла жұмақта кездесейік, Жүрсін ағаға да келіп бірдеңені айтып айтып иншалла жұмақта кездесейік, сен шақырып алып өзің көмей қалып жүрмеші, бәріміз барып тұрған кезде деп айтып. Енді ол жеке мынау өзіңізбен бір театрда қызмет жасаған Аманғали бауырымыздың да бір ерекше дарын иесі екенін білеміз. Аманғалидың бірақ кейіпкерлерінің ренжімейтінін білеміз енді оған. Көбіне енді ол Animal Planet-тің келген жан жануарларды иттер енді оған менің дауысымды салдым деп ренжіп тұрмайды ғой. Сіздің кейіпкерлеріңіздің ішінде бір көңіл толмай немесе осы жерін осы жерін шама жетіспей қалды деген кездер болды ма мысалы? Енді әзірге болған жоқ. Енді осы уақытқа дейін біз сымылдамыз, Жүрсін аға, Бекболат ағалармен басталды, бертінгі Иманғали ағамыз жасадық, Әпсаттар ғажын жасадым. Соны бірақ маған адамдар айтатын, сіз мүфтит жасамай ақ қойсаңшы. Қанша дегенмен дін басы ғой енді ол кісі деген. Басқаларын жасай беріңіз, бірақ сол кісіге не қылмай ақ қойыңызшы. Сосын бір тойда Алматыда мен ол кісінің қанша пародия жасап жүрсемде ешқашан кездеспеген едім, бірақ тойда бір кездескен кезіміз болды, сол бір сәті түсті сол кезде. Пародия жасауға тура келді, жасадым, елдер күледі, ол кісіге қарайды, маған қарайды. Бәрі күліп жатыр енді, ана кісінің реакциясын қарайды, маған қарайды. Ел күлгеннен кейін ол кісі де күліп жатыр енді өзі. Сосын да антрактқа шыққан кезде барып амандасып, сосын айттым аға, осы мен пародия жасап жүрген кезде көп адамдар маған айтады, жаңағы сіз осы дін басын жасамай ақ қойсаңызшы деп. Жалпы сіз өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Егер сіз қой десеңіз, мен бүгіннен бастап қарсы болсаңыз, сізді жасамаймын. Абсолютно айт. Жоқ айналайын, бұл әдебиетте бар жанр ғой, жасай бер, маған ұнайды айналайын, жасай бер деді. Өзі айтты солай, жасай бер, маған ұнайды бар ғой, сен екесің ғой айналайын жасап жүрген, естідім мен. Сөйтіп соны өзі солай не берді, жасадым сосын. Енді әзірге енді мені неге жасадың деп ондай ренжіген адам болған жоқ енді. Бәрі енді өз көңіл ұшын Иманғалиға да қалжыңдайды.
Sen ona jürgen jürgen de rahmet aynalayın. Sen benim halıktın esine salıp jürsün koy. Bırak ona talıp jürgen akşağımen bölüsü sen de. Bekbulat ağa aytatça. Мен сен мен сөйлегенде даусымды айтпай салдың ғой жасын. Сен мықты болсаң мен ән айтқандағы даусымды салып көр деп жаңа. Осы ән айтқандағы да даусын жасадым. Жолдыда. Енді сәтті шықты ғой деп ойлаймын. Әзірге солай енді ешкім реніш білдірген жоқ. Мына кісілерге рахмет. Енді мына ораза айы бұл бір адамның өзін өзі тәрбиелейтін ай ғой. Адам болған соң оның бойында бір алысып жүрген, қоя алмай жүрген бір жаман әдеттері болады. Соны басқа айлардан гөрі осы оразада тәрбиелесе өзін бір ұмытса мәселен қойып кететін бір мүмкіндігі көп екен да. Сонда бір өз бойыңызда кездесті ме мәселен бір нәтижеге жеткен? Енді ішімдікті былайғы уақытта да ішпейміз, шылымды былай да үйренбедім. Мен ондай жоқ, енді жаман әдеттердің бірі енді мен үшін менің бойымда сол кішкене көбірек ұйықтайтындығы мауды ойлаймын. Көбірек ұйықтағанда сол 8 сағаттың шамасы енді. Халықтың жиі қоятын бір сұрағы. Рамазан айында ораза тұтқан кісі сәреге тұра алмай қалған жағдайда оразасын әрі қарай жалғастыра ала ма дейді. Діни басқарманың өкілдерінің айтуынша, сәреге тұра алмай қалған кісі оразасына ниет етіп әрі қарай жалғастыра беруіне болады. Алайда оразаның сәресін ішкен абзал, себебі пайғамбарымыз Рамазанның сәресін ішіңдер, онда береке бар деген. Демалыс уақытыма түсіп тұр биыл ораза. Демалып жүрміз қазір, енді оразадамыз. Енді тәрбиелейтін шындығында енді бір енді бұл біріншіден енді міндетті түрде сауап үшін ғой, Алла тағала. Бірақ енді бұның екінші жаңа пайдалы жағы бар, шынында да асқазанды өзің жаңа тамақтану жүйеңді бір ретке келтіріп алатынды. Енді әлгі кейбіреулер диета үшін істейді оразаны, жаңа салмақ тастау үшін деген сияқты. Бірақ енді ол жағына да пайдасы бар сияқты, өзім кішкене жеңілдеп сезініп келе жатырмын. Және азырақ тамақ ішуге енді кешке жақын бір қарын ашқан кездерде бір көп ішетін сияқтысың, бірақ ауыз ашқаннан кейін бір титтей тамақпен тойғызында қаласың. Балғынбек ағамыз айтыпты бір рет, баяғыда диетаға отырып майыстырып жібердім деп. Сол сияқты шынымен жаңа өзіңіз айтқандай, көп адамдар осы диета үшін немесе көп жағдайда оразаны адамдар ұстайды да, бірақ пайдасынан гөрі зиянын көріп қалады. Өйткені дұрыс тамақтана білмейді. Немесе азанға жаңа өзіңіз айтқандай ұйықтап өткізіп жібереді сәресіне, сосын кешке қарай омығып бүкіл тамақтарды жеп алады. Өзіңіздің былай ораза уақытындағы тамақтану әдебіңіз қалай, осымен бөліссеңіз біраз. Енді кешке жақын ауыз ашарда міндетті түрде тамақ ішеміз. Таңертең ауыз бекітетін кезде енді онша тәбет кейде тартпай тұрады тамаққа. Бір шай ішесіп бекіте салсаң да болатын сияқты болып тұрады, бірақ сонда да мен кішкене күштеп жеймін, өйткені күні бойы қиналып қалмас үшін. Ол жерде мына алты жақтағы бір ақын ағамыздың керемет өлеңі бар екен. Сол өлеңде мынадай бір шумақ бар екен. Еркектің дөкір дөнені, әйелдің одан тайозған, ағаю үсіп өледі, әйелсіз үйдегі аяздан дейді. Сол әйел деген енді үйдің шуағы, үйдің нұры. Бір екі жылдың көлемінде осы сіздің үйге де шуақ түсті, нұр төгілді. Жалпы 31 жасыңызда шаңырақ көтеріпсіз, бойдақшылық өмір қалай, үйленген өмір қалай, көрермендеріміз, бойдақ көрермендеріміз. Айтпай жүрсіздер ғой. Осы өлеңді ертерек оқымады десең. Енді үйленген кейін қазір енді оның көп жақсы жақтарын бастан кешіріп жатырмыз ғой. Бұрын енді бойдақ болдық. Бір жақтан келеміз, гастрольдік сапардан келеміз, тойдан келеміз, бірақ үйге келген кезде бәрі ұйықтап жатады. Өзің айтып шайыңды қоясың да, ішіп аласың да, мен бәрі түнде түнгі сағат бірде келсең бәрі ұйықтап жатады үйде білемін. Мысалы екіде келесің түнде, мысалы енді тойдан келесің бас. Соны өзің тұрып шайың түн ішінде қайдан қанша уақытта қай жақтан келсем де, мен түн ішінде сағат қаншада келсем міндетті түрде үйде шай ішіп барып бірақ жатамын. Онда ертелену керек екен ғой. Иә, соны сөйтіп шайым ішіп отырып ұйықтайдым. Қазір енді рахат. Үйде күтіп отыратын, ұйықтамай отыратын бір адам бар. Иә, сосын не алдына балаң шықса, сосын өмір балдар шыға берсе дейсіз ғой. Енді өмір одан да тәтті болып кетеді екен. Және стимул, мотивация деген нәрселер өте күшті болады екен. Сосын маған өзі ұнайды жалпы әйелімен бірге мына дүкен аралап продукты азық түлік алғанды ұнайды да, ана телешкіні сүйреп алып өзім бұрын бойдақ кезімде де сол қарындастарымды ертіп алып сөйтіп барып алып жүрген ұнайтын. Үйленгеннен кейін тіпті қазір келіншегім екеуміз барамыз, азық түлік алып жүрген, бірге жүрген, барлық нәрсені бірге ақылдасып істейсің, бірге жаңағы әңгіме сыр бәрі ортақ, сондықтан өте күшті. Енді бұған дейін де танымал болдыңыз үйленгенге дейін. Табыс
артык болмаса кем болгон жок, бирок энди үйлөнгөндөн береке кирет го энди отбасына. Миндеттүү түрдө ол энди бурун энди шында да энди булай жүрүштөрүбүз көп болбой турду. Тосуп анда кездесип отура кетесиң, мында барасың, ресторан, ана, мына кыдыр. Казыр сонун баары үйгө келет экен. Сонун баары үйгө келет. Энди казыр да отурус кездешүүлөр бар го достор, бирок энди шында да алга бас экөө болмой, мал төртөө болмойт бе? Күнөн бирге кайтам десеңчи, э? Сонда деп өзүн бир алада өз бир берекесин бере деген отбасылык өмүр жалпы берекелүү өмүр. Ол жеке мынау керемет ауыз ашар болду. Керемет әңгімелер айтылды. Алла дастарханыңызға береке берсін. Үй ішіңізге тек қана жақсылық болсын. Тек жақсылықта бас қоса берейік, қонақ арылмасын. Мына қазақта жақсы сөз бар ғой. Ел мақтаған жігітті үйінде көр дейді. Шынымен сыртта қандай болсаңыз, үйде де сондай екенсіз. Сондықтан тек қана аман-есен жүре беріңіз. Рахмет. О жағынан енді жолым болған жігітпін десең. Рахмет сіздерге де. Енді ораза кезінде бір өзі Мұханды Астанаға қоныс аударғалы бер, былай кездеспеп едік. Мүрке өздеріңізбен, сырым әніміз келіп отыр. Әділ мен Ербол келіп отыр. Бүгін бәріміз ауыз ашарында сарқанында жиналып отырмыз. Енді осы жақсы тілектер айтып отырмыз, жақсы әңгімелер айтып отырмыз. Бәрі қабыл болсын. Асыларынаға үлкен рахмет, сіздердің ұжымдарыңызға, телеріна және басшылыққа рахмет айтамын. Осындай енді асыл дінімізге қызмет етіп жатқандарына, осындай әр шаңырақтағы жақсы-жақсы ауыз ашарлармен, жақсы әңгімелермен сіздердің эфирлеріңіз, біздің көрермендеріміз сондай қуанта берсін. Сіздердің де жұмыстарыңызға шығармашылық табыс тілейміз. Келіп тұрыңыздар, үйіміз ашық әрқашан. Рахмет сіздерге. Ораза ұстаған мұсылман адамның екі қуанышы бар. Біріншісі ауыз ашқан кезде, екіншісі ақыретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты да нәсіп етсін. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.